Жаханды дүрліктірген сырқат салдарынан елімізде медициналық бетперде тапшылығы сезілуде. Нұрсултан, Орал және Алматы қалаларындағы тұрғындар оны дәріханалардан іздеп әлек. Бұл бағаны әдейі көтеру үшін жасалған әрекет болуы да мүмкін. Денсаулық сақтау министрлігі ондай жағдай анықталғанда қаттаң шара қолданатынын ескертті. Сонымен бетперде қауіпті вирустан қаншалықты сақтайды? Мамандардың пікірін Әсем Қабылбек тыңдап келген еді. Соңғы күндері дәріханаларға тұрақты табыса келіп отырған басты тауар медициналық бетперделер. Тұрғындар түр-түсіне қарамастан жаппай сатып алуда. Мәселен, Алматыда оның бағасы 20 мен 45 теңгенің аралығында. Медициналық маскаларға сұраныс соңғы 10 күннің ішінде көбейді. Себебі бұл қазір болып жатқан Қытайдан келген коронавирусқа байланысты, гриппке байланысты. Тек қана өзімізден шығады, қаласынан шығатын маскаларды бар. Ресейдің сатылымында жоқ. Қытайдағы қауіпті вирустың таралуы көптің арасында дүрбелең тудырып отырғаны рас. Мәселен, Оралдағы дәріханалар медициналық бетпердеден тапшылық көріп отыр. Фармацевттер 5000 данасын сатыпты. Маски у нас да были. Біздегі бетперделер түгелдей таусылып кетті. Көбіне оқушылар алады. Әзірге жаңасын күтіп отырмыз. Бір рет қолданылатындықтан бір-бірінен ешқандай айырмашылығы жоқ. Әңгіме тек бағасында. Қалай десекте, медициналық бетперденің саудасы қызып тұр. Оған дәлел басқаладағы бірнеше дәріханадағы мына жазулар. Просто люди любят ажиотаж. Сами себе создают панику. Алматыда да осыған ұқсас жағдай аракідік кездеседі. Тұрғындар шағын дәріханаларда бетперделер лезде жоқ болғанын айтады. Вчера 4 аптеки пришлось обойтись. Ни в одном нет у нас. Еще интересно. Ал осыдан 2 күн бұрын жауаптылар Алматыдағы дәріханаларды бақылауда ұстап отырмыз деген еді. Онысы өтірік болып шықты. 67 аптеканы тексерді. Оның ішінде біз жақтан 70-ден астам акиматтың өзі тексеріп шықты, да, аралап. Сонда 70 астамның ішінде 9-ында маскалар болған жоқ. Ал қалғандарының бәрінде бар. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов бетперде тапшылығын қолдан жасаушылар жазасыз қалмайтынын бірнеше рет айтты. Эпидемиологтардың пікірінше, халық көбіне бетперде тағудың қарапайым ережелерін білмейді. Онсыз қауіпті вирустан сақтану қиын. Неғұрлым бетіне, адамның бетіне тығыз жатса, вирустың, микробтың өтуі қиындай түседі. Енді мынау кейбіреулер айтып жатыр, мына жағы көк, мына жағы ақ, соны былай кисең ауру адам кию керек, былай кисе сау адам кию керек деген ол бекер әңгіме. Бәрібір былай кисең де, былай кисең де ауа бәрібір микробтың бір 50% ұсталады. Сонымен қатар, далада жүргенде ауыз бен мұрынды тұмшалаудың қажеті шамалы. Таза ауамен тыныстаған жөн. Бетпердені тек адамдар көп шоғырланған орындарда қолдану қажет. Ең бастысы, 2 сағат сайын жаңасына ауыстырып отыру керек дейді мамандар. Әсем Қабылбек, Бақтияр Дәркеев, Ирина Морозова, жақсылық тілеп берген, КТК.